бетте жол ақысын төлеуден жалтарғаны үшін 2 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл көзделген. Уважаемые пассажиры, информируем вас, что в соответствии с Кодексом Республики Казахстан административных правонарушений за уклонение от оплаты за проезд на общественном транспорте предусмотрен штраф в размере 2 месячных расчетных показателей. Супермаркет аялдамасы. Остановка супермаркет «Спутник». Келесі аялдама Ахмет Жұбанов көшесі. Следующая остановка улица Ахмета Жұбанова. Ахмет Жұбанов көшесі аялдамасы. Остановка улица Ахмета Жұбанова. Келесі аялдама Бақтыораз Бейсекбаев көшесі. Следующая остановка улица Бақтыораза Бейсекбаева.
Кущица Ялдамасы. Остановка улица Бахтыураза Бейсекбаева. Келес аялдама Сұңқар қонақ үйі. Следующая остановка гостиница Сұңқар. Гостиница Сұңқар. Келес аялдама Альтаир салоны. Следующая остановка салон Альтаир. Салон аялдамасы. Остановка салон Альтаир. Келес аялдама Асан Қайғы көшесі. Следующая остановка улица Асан Қайғы.
улица Асан Кайгы. Келесі аялдама Астаналық базар. Следующая остановка Астаналық базар. Базар аялдамасы. Остановка Астаналық базар. Келесі аялдама Жастар сарайы. Следующая остановка Дворец жастар. Жастар сарайы аялдамасы. Остановка Дворец жастар. Құрметті жолаушылар, қоғамдық көлікте тәртіп ережелерін сақтауыңызды сұраймыз. Қарттарға, жүкті әйелдерге және ерекше қажеттіліктері бар адамдарға орын беруіңізді сұраймыз. Автобустың ішінде тұтқалардан ұстаңыз. Өз заттарыңызды шешіп, қолыңызға алыңыз. Телефонмен қатты сөйлемеңіз және жүргізушіге кедергі жасамауыңызды сұраймыз. Түсіністікпен қарағаныңызға рахмет. Сапарларыңыз сәтті өтсін. Уважаемые пассажиры, просим вас соблюдать правила поведения в общественном транспорте. Уступайте, пожалуйста,
Пожалуйста, места пожилым, беременным женщинам и людям с особыми потребностями. Держитесь крепко за поручни в салоне автобуса. Снимайте рюкзаки. Не говорите громко по телефону. Не отвлекайте водителя. Благодарим вас за понимание. Приятных вам поездок. Бизнес орталығы аялдамасы. 106,8 FM Қазақ радиосы. Бизнес-центр Марден. 106,8 FM Казахское радио. Келесі аялдама номері 1 қалалық емхана. Следующая остановка городская поликлиника номер 1.